өзіміздегі жаңалықтар. Кеше Құрманғазы Сағырбайұлының 200 жылдық мерейтойына арналған домбырашылар жарысында Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының екі тәлімгері үздіктердің қатарынан көрінді. Бұдан бөлек екі студент Батырхан Шүкенов атындағы стипендияның иегері атанды. Айта кетейін, дүниеден озған танымал әнші Батыр осы қарашаңырақта білім алған. Сондықтан стипендиаттар оның жолын қуып, әлемдік өнер кеңістігіне талпынуға ден қойған. Мәди Аманқосұлы 2017 жылы консерваторияға оқуға түскен. Бір жылдың ішінде білікті мамандардан тәлім алып шеберлігін шыңдап, түрлі жарыстарда жүлдегер атанды. Енді міне Батырхан Шүкеновтің шәкіртақысына қол жеткізді. Сондай-ақ үрмелі аспаптарда ойнайтын 4 студентте осындай марапатқа ие болды. Бұл стипендияны алу үшін көптеген еңбек тергетті. Саксофонда ойнап жүргеніме 8 жылдан асты. Болашақта осы Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген саксофонист болып көптеген шәкірттер шығарып, саксофон, Қазақстанның саксофон аспабында ойнайтын таланттарды көбейткім келеді. Құрманғазының күйін ұйқысынан оятып алса да, жаңылмай тартатын жас қайрат Еділбайұлы консерваторияның 4-ші курсында оқиды. Ол атақты күйшілердің ел арасында танымал шығармаларын түгел үйренген. Құрманғазы Сағырбайұлының 200 жылдық мерейтойында күйшінің Төремұрат күйін жоғары деңгейде орындап, бірінші орынды иеленді. Осы қара шаңырақта талай өнер майталмандары білім алғаннан кейін біздер де солардың ізін жалғап, домбыраны халықаралық жарыстарда өзім бағым сынаймын. Таланттардың тынысын ашатын қара шаңырақта студенттер сахна мәдениетінде үйреніп, шағын қойылымдар қояды. Өйткені әлемдік жарыстарда орындаушылардың сахна мәдениетімен өзін-өзі ұстауы ескеріледі. Сондықтан 8 қырлы 1 сырлы студенттер елдің рухани құндылығының жауһарларын жер жаһанға таныту үшін тынымсыз жаттықпақшы. Нұрлан Асқарұлы, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы.